Армағайын, елбасының ақш-қа сапары қалай өтті? Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде әлемдік қауымдастыққа қандай бастамалар ұсынды? Бүгінгі сұхбатымыз осы жайында болмақ. Бағдарлама қонағы ғалым, публицист, тарих ғылымдарының докторы, Егемен Қазақстан республикалық газеті акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлі мырза. Дархан Қуандықұлы, уақыт тауып студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Америка құрама штаттарынан жалпы делегацияның құрамында барып қайттыңыз, келгеніңіз кеше ғана. Не түйдіңіз жалпы алған әсеріңізбен бөлісуге бола ма? Мысалы, біз осы жақта отырып көгілдір экранның ар жағынан көріп отырғанның өзінде біраз шабыттанып, жігерленіп осы жақта отырып, өйткені елбасының өзі атап өтті. Бұл қазақтың баласы осындай бір үлкен бірлестіктің мінберінде, төрінде отырып, жалпы әлемге ақыл айту бұл тарихта болмаған дүние деді. Бұл шында да мақтаныш. Сіздер басы-қасында болдыңыздар. Әстеріңізбен бөліссеңіз. Рахмет. Бұл тарихи оқиға ел тарихының беттерінде алтын әріптермен жазылатын үлкен бір сапар болды, тарихи сапар болды. Соның куәгері ретінде алған әсеріміз ұшан теңіз. Мысалға, Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне Қазақстан енді 40 жылдан кейін ғана төрағалық етуі мүмкін екен. Онда да егер сайлана алса, сондықтан бұл ережелер сондай болып тұр. Бұл кезекке тұрған мемлекеттердің өзі қазір 40 жылды толтырып отыр екен. Сондықтан тәуелсіздігін алғанына ширек ғасыр жаңа толған Қазақстанның осы орталық Азияда алғаш болып әлемнің ең беделді ұйымында биік мінберде осындай төрағалық етуі, ол шын мәнінде тарихи оқиға. Сондықтан біз бұдан куәгер ретінде ерекше әсер алдық. Екі оқиғаны айтқым келеді. Мысал үшін, біріншісі, біз енді қауіпсіздік кеңесінің үлкен залына кірдік. Жұрт жиналып жатыр. Сондағы дипломаттардың айтуынша 100-ден астам мемлекеттің өкілі келген. Бұл ерекше құбылыс. Әдетте онша мемлекеттің өкілі жиналмайды дейді. Содан кейін елбасымыз төраға ретінде модераторлық етіп жүргізіп отырды. Елбасы келген кезде бүкіл мемлекеттің өкілдері аяққа тұрып ерекше құрмет көрсетті. Әрине біздің кеудемізді мақтаныш кернеді. Гутерриш болсын, Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы, сонда сөйлеген Польшаның президенті және басқа да өкілдер елбасыға айрықша ілтипатпен, ерекше құрметпен қарап, Қазақстанды осы қарусызданудың, жаппай қырып жою қаруына қарсы күрестің көшбасшысы ретінде ерекше ілтипат білдіріп жатты. Екінші бір мезет Нью-Йоркта жаһандағы әлемдік заманауи Қазақстанның мәдениеті күндері аясында Астана балет театрының концерті өтті. Біз енді кездейсоқ барып қалдық. Сонда бір байқағаным, бірінші кезек, енді кезектің шегі көрінбейді. Американ жұртшылығының қазақ өнеріне деген қызығушылығы. Содан кейін бәріміз залға жайғасқан кезде елбасы келді. Енді жұртшылық аяқ тік тұрып, ұзақ уақыт қол шапалақтап, зор қошемет көрсетті. Бір мемлекеттің басшысына басқа бір елде, оның үстіне Америка сияқты алпауыт елде осыншама қошемет көрсету, бұл айрықша оқиға. Сондықтан бұдан әсерленбеу мүмкін емес. Жанымызда қарадық, америкалық отбасылар келіп, сол Қазақстан өнеріне керемет қол соғып отырды. Содан кейін әдетте енді ақш-та кездесулер бола береді, Трамптың қабылдауы болады, мысалы, бірақ енді әлемдік беделді басылымдар бұларды көп жаза бермейді. Ал енді Америкадағы бүкіл басылымдар, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс және басқа да бүкіл басылымдардың бәрі жарыса жазды. Халықаралық сарапшылардың бәрі жоғары баға берді. Осының өзі жалпы әрбір қазақтың кеудесінде бір үлкен мақтаныш сезімін берді деп ойлаймыз. Ал енді соның ішінде жүрген біз бұдан әрине айрықша бір әсер алдық. Енді әсеріңізді түсініп отырмыз, өйткені бүгін осы сұхбатқа дайындық барысында Егемен Қазақстан газетінде жарияланған бір қатар енді мақалаңызды да оқып шықтық. Жалпы көрермендерімізге де кеңес береміз, Соның бірі, мысалы, төрткүл дүниеге төрелік айтқан тарихи сәт дейді. Жалпы осы әсерден туындаған дүниелер ғой, бұл мақалаларды жалпы. Сол репортаж жүргіздік, сол жерден елбасы бірінші қазақша бастады. Бұл да ерекше оқиға. Біріккен Ұлттар ұйымының биік мінберінде бұрын қазақша сөйлегенін бәріміз білеміз. Ал енді қауіпсіздік кеңесінде
әлемнің алпауыт 5 мемлекеті ғана мүше, әлемнің қауіпсіздік тағдыры шешілетін осындай айрықша мінберде қазақ тілінің айтылуы да бұл біздің тілдің мәртебесі үшін, жалпы еліміз үшін үлкен абырой деп ойлаймын. Сондықтан одан әсерленбеу мүмкін емес. Ал енді өзіңіз айтып өттіңіз, жаңа бірқатар елдің бұқаралық ақпарат құралдары да қатысты деп. Жалпы әріптестеріміз не деп жатыр осы? Дональд Трамппен кездесуіміз бар, Біріккен ұлттар ұйымы жаңа қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығымыз бар. Не дейді әріптестеріміз? Біз Егемен Қазақстан ретінде жалпы бүкіл өткен дүйсенбіден бастап мына әлемдік ақпарат құралдарына шолу жасап отырдық. Соның ішінде әсіресе америкалық басылымдарға жаңағы аударып беріп отырдық. Соның ішінде беделді басылымдардың жазбағаны жоқ. Бұл біріншіден жалпы алғанда ерекше қызығушылық көрсетеді. Себебі көтерілген мәселелер де өте қызық. Американ жұртшылығын жалпы алаңдататын бірнеше мәселе бар. Оның ең біріншісі қауіпсіздік мәселесі. Ал Ауғанстан мәселесі, Солтүстік Корея мәселесі, немесе жалпы осы жаппай қарусыздану мәселесі сияқты мына сол Американ құрлығында ерекше қызықтыратын тақырыптар. Содан кейін жалпы елбасының тек қана Қазақстанның атынан емес, өңірдің, аймақтың, орталық Азияның атынан баруы да меніңше көптеген журналистердің назарын аударған сияқты. Екіншіден, осы сапар аясында уақыт тауып, мен Нью-Йорк Таймс басылымына бардым. Бұл әлемнің ең беделді басылымдарының бірі. Барын көрсетті, аралатып, сонда журналистер де қызығып жатыр. Қазақстанна деген кезде көпшілігі ерекше құрметпен қарағанын енді сезінбеу мүмкін емес. Сіздердің президенттеріңіз бүгін осында деген сияқты. Бұның барлығы жалпы Қазақстанның қазір кезеңде беделін, елбасының беделін көрсетеді. Бүкіл басылымдардың кейде мысалға президенттер келгенде жазу бір жаққа, сынайтындар жақтары болады. Мысалға тіпті сол Нью-Йорк Таймс мысалға Трамптың өзін сынап жатады. Ал бірақ Қазақстан президентінің сапарына байланысты бүкіл ақпарат құралдары, мысалға CNN білесіз, олар тікелей эфирден көрсетті. Мысалға Біріккен ұлттар ұйымынан тікелей қаншама әлемдік каналдар, бұқаралық ақпарат құралдары тікелей эфирден көрсетіп жатты. Осының барлығы елбасының сөзіне, биылғы қауіпсіздік кеңесіне күн тәртібін белгілеген осы маңызды баяндамасына деген қызығушылығын көрсетеді. Енді осы әңгімемізді жалғасы ретінде жалпы Американың президентімен алғашқы барған сәтінде осы Американың президентімен кездесуінен басталды ғой жалпы бұл сапар. Иә. Сонда Джордж Буш бірқатар оң бастамаларымызды атап өтті. Жалпы халықтың, осы қазақ халқының ағылшын тілін үйренуге деген бастамасына қызығушылық білдіріп, қолдау көрсетеміз деді. Соның ішінде мысалы журналистерімізге арналған бір бағдарлама бар екен. Жалпы 200-ден аса журналисті бұлар ағылшын тіліне үйрету деп өздері қаржыландырады. Осы ретте енді өзіңіз қол астыңыздағы журналистер мүмкін болашақ бағдарламасы бойынша білім аламыз десе жалпы құптайсыз ба, қолдайсыз ба, жалпы қандай кеңес бересіз осы шетелге шығатын біздің тілшілерімізге? Әрине, бұл тек құптарлық жайт. Себебі біріншіден біздің Егемен Қазақстанда қазір болашақтан бітіріп келген бірнеше әріптесіміз жұмыс істейді. Америкада оқып келген, Англияда оқып келген. Осы мен сапарлас болған әріптесім Абай Отар, мысалға, ол Англияда оқып келген. Сондықтан оған өте жеңіл болды. Осы сапар барысында ешқандай тілмашсыз, аудармашсыз өте жедел беріп отырды. Соның нәтижесінде біз бір аптаның көлемінде 30-дан астам материал ұйымдастыра алдық. Сарапшылармен кездесулер, олардың пікірлерін беру. Бұл нені көрсетеді? Мына ақпарат заманында қазір жедел ақпарат алу үшін тіл білудің қажеттілігін көрсетеді. Біріншіден, екіншіден, біз Нью-Йорк Таймспен әріптестік орнату мәселесін сөйлестік. Сонда мына жалпы стажға, жалпы сол жерден тәжірибе алмасу мәселелерін сөйлестік. Өте үлкен қызығушылық танытып отыр. Себебі Егемен Қазақстанның тиражын, тарихын естіген кезде оларда үлкен былай қызығушылық танытты. Ал болашақ бағдарламасы бойынша қазір көптеген журналистердің, әріптестердің оқып жатқанын білеміз. Олардың әрине елге келген кезде бірінші тақырып қоюдан бастап ақпарат беру, жалпы осы ақпарат саласына үлкен соны жаңалықтар әкелетінен ешқандай күмәніміз жоқ. Сонымен қатар тек қана журналистер емес, мына техникалық мамандардың да барғанын қалайтын еді. Мысалға безендіру, айталық газетті мына дизайнын жасау, немесе сол беттеу мәселелері барлығы цифрланған айталық техникаға. Мына
біздегідей мысалға көп жұмыс ол баспаханаларда жаңа терім жұмыстары болсын, басылу жұмыстары болсын, барлығы мына техникаға байланысты. Бір ғана қызық оқиға айтайын. Жапонияға өткенде барғанда Асахи газетінде 3 адам жұмыс істейді екен баспаханасында. 3 кісі нүктеге басады, сол 12 миллион газет басылып шығады. Ал енді бізде оны қаншама жүздеген адам атқаратын жұмыс мысалы. Сондықтан тек қана мына газеттің жазу мәселесі емес, жан-жақты сараптау мәселесі. Айталық, бізде болашақпен оқып келген әріптестеріміздің көзқарасы да, сараптауы да басқашалау. Олар содан кейін байланыс орнатып келеді. Міне бұның барлығы біздің мына жаһандану кезеңінде, ақпарат заманында біздің жұмысымызды жаңа бір белеске көтереді ғой деп ойлаймын. Сол арқылы ғана біз мына әлеуметтік желілермен немесе жаңа балама ақпарат көздерімен бәсекелес бола аламыз. Жақсы. Енді ақш президентімен жаңа кездесуінен бастады дедік, елбасы сапарын. Жалпы бұдан басқа да бірқатар лауазымды тұлғалармен кездесті. Осы сапардың маңыздылығын қысқаша тоқталып өтсек, маңыздылығын. Сапарды меніңше 2 бөлікке бөліп қарастырған дұрыс сияқты. Бірінші Вашингтон сапары, Дональд Трамппен кездесу, биылғы Ақ үйдің бірінші қонағы болу және Орталық Азия өңірінен түркі тілдес мемлекеттер арасында алғашқы қонақ болып, осы аймақтың қауіпсіздігіне байланысты Ауғанстаннан бастап мына 5 жаңағы +1 деген бағдарлама айтылды ғой. Солардың барлығы экономикалық, қаржылық келіссөздер, бұлардың бары зор табыс әкелген өте маңызды тарихи сапар деп есептеуге болады. Өйткені енді Трамп бір жағы бизнесмен, ол нақты істің адамы, сондықтан келіссөздер өте жоғары деңгейде өтті ғой деп есептеймін. Көп үлкен қаржылық келіссөздер мына құжаттарға қол қойылды. Екіншісі Нью-Йорк сапары. Нью-Йорк сапарында Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық және оның күн тәртібіне Қазақстанның мына жаппай қырып жоятын қарулармен жаңағы алдын алу мәселелерін күн тәртібіне шығару, бұл тарихи оқиға. Бұған дейін бұл мәселе тек қана Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен ғана айтылған, қауіпсіздік кеңесінде алғаш шығарылып отыр. Өйткені қауіпсіздік кеңесі мүшелерінің бәрінде ядролық қару бар. Сондықтан олардың ешқайсысы ядролық қарудан бас тартайын деп отқан жоқ. Ал Қазақстан, елбасы атап көрсеткендей, ядролық қарудан бас тартқан мемлекет ретінде моральдық правасы бар, осы істің көшбасшысы ретінде бүкіл әлемге жар салды. Біз бұл мәселені тоқтатайық, бұны бейбіт өмірге қолданайық, бейбіт жолда игерейік. Ядролық қарусыздану мәселесін жалпы біз жаһандық мәселеде Қазақстан көшбасшысы ретінде тағы да бекіте түсті ғой деп ойлаймын. Сонымен қатар жалпы алған кезде қазақ мәдени дипломатиясында жеңісі болды ғой деп ойлаймын. Көрмелер ұйымдастырды, концерттер болды. Кітапхана мысалға кітаптар сыйлап жатты. Сонымен қатар енді кейбір жерде сын айтылып жатыр, бірақ меніңше өте дұрыс шешім. Қазақ журналистикасының басы-қасында жүрген, әсіресе басылымдар мен телеарналардың басшыларының баруы бұл өте маңызды. Себебі біріншіден тарихи оқиғаны көру, екіншіден соны жеткізу. Бұның барлығы меніңше жалпы өте маңызды мәселелер. Енді Егеменнен басқа Қазправда, Айқын, Түркістан, қазақ газеттері және басқа басылымдар мен телеарналардың басшылары сонда жүрді. Баспасөз мәслихаты өтті. Елбасыға біз тікелей сұрақтар қойдық. Осының барлығы менің ойымша жалпы бүгінгі қазақ журналистикасының да үлкен бір белесі ғой деп ойлаймын. Енді мынандай бір заңды сұрақ туып отыр. Енді сіз қателеспесем халықаралық түрік академиясының төрағасы ретінде жалпы мынандай сұраққа жауап беруге бола ма? ақш-қа барған сапар осы түрк әлеміне жалпы басқа тағы да не береді? Қазақстаннан басқа. Өте маңызды сұрақ. Біріншіден, енді Америка құрама штаттары ол Ауғанстанға аса мән береді. Сондықтан Қазақстанның Ауғанстанға жасап отырған көмегін ақш зор бағалады біріншіден. Екіншіден, жаңағы C5+1 деген мәселеге ол ақштың ықыласының айрықша екенін біз білеміз. C5+1 деген Орта Азияның 5 мемлекеті және ақш арасындағы келісім. Соны Ауғанстанды енді Орталық Азиямен бірге қарастыру мәселелері. Меніңше бұл да жалпы Орталық Азияның биылғы жылы өте күн тәртібінің
ынтымақтастығының жаңа бір белеске көтеретін көрсетсе керек. Елбасы да баспасөз мәслихатында айтып қалды, орталық Азияның басшылары біз таяуда жолығамыз деп. Сондықтан жалпы бұл сапар орталық Азиядағы ынтымақтастықты жаңа бір белеске көтереді ғой деп ойлаймыз. Оның үстіне Сирия мәселесі, мына жалпы Евразиядағы қауіпсіздік мәселелері, Иран мәселесі айтылды. Бұл жердің бәрі де түркі әлеміне тікелей қатысты. Өзіңіз білесіз, бүгін мысалға Түркияда Афринге байланысты әскери қақтығыстар болып жатыр. Жалпы алғанда аймақ тынышсыз, бірақ сол аймақтың қауіпсіздігі үшін мына бейбітшілік белдеуі болып отырған, татулық арал болып отырған Қазақстанның тікелей ақш-пен келіссөз жүргізуі меніңше аймаққа тыныштықты, татулықты әкеледі ғой деп ойлаймын. Сонда ақш жалпы орталық Азия елдермен әріптестік орнатып, қолдау көрсетуге әзір отыр. Әзір отыр, және елбасы да сол жаңа 5+1 ынтымақтастығына ақшты белсенді шақырды. Сондықтан жалпы бұның өзі мына орталық Азиядағы ынтымақтастықтың бұрын түркі кеңесі деп келдік, түркі академиясы бар. Жалпы түркі әлемі болса, енді ынтымақтастық орталық Азияда көбірек болатын сияқты. Бұл мына Өзбекстандағы Мирзияевтің келуімен де меніңше жаңа бір кезең басталатын сияқты. Сондықтан елбасының Қазақстанның ғана емес, орталық Азияның өкілі ретінде баруы, орталық Азияның қауіпсіздік мәселелерін сөйлесуі меніңше жалпы осы аймақтағы тұтастықты, татулықты тағы да бір жаңа бір кезеңге бастайды ғой деп үміттенеміз. Сондықтан бұл кездесуден орталық Азия және түркі елдері де үлкен үміт күтті. Мысалға біз мына ұшақпен бара жатқан кезде Стамбул арқылы бардық. Жанымызда түркиялық туристер болды. Солардың барлығы да Қазақстан президенті Трампқа бара жатыр ма, қандай керемет деп бір сондай елбасыға байланысты өте жылы сөздер айтып отырды. Себебі мысалға Түркияның президенті немесе жалпы мына Орта Азияның басшылары Трамппен әлі ондай жоғары деңгейде кездесу бола қойған жоқ. Осыған байланысты Қазақстан президентіне жалпы түркі әлемінің де үлкен үмітпен қарап отырғаны жасырын емес. Дархан, қуандықұлы, енді уақытымызда аз қалған екен, ендеше ойымызды түйіндік, жалпы не түйіп қайттыңыз бұл сапарды бір-екі ауызбен қорытындылайтын болсақ? Бұл мына жаңа айтып кеттік, тарихи сапар, тарихи оқиға деп, шын мәнінде қазақ елінің тарихында жарқын бір белес болатын жаңа кезеңнің бастауы деп айтуға болады. Себебі 21 ғасырда ақш пен Қазақстанның стратегиялық серіктестігінің тағы бір құжатпен бекітілді. Соған байланысты бұл бір жағы Қазақстанның аймақтағы рөлінде арттыра түседі. Сонымен қатар елбасының да әлемдегі мына беделін, абыройын тағы бір айғақтай түсті. Соған байланысты Қазақстанның жалпы қарапайым азамат ретінде біз бұдан тек қана осыдан үлкен мақтаныш сезіммен оралдық, бұны үлкен әсермен қайттық, және бұл менің ойымша Қазақстанның сыртқы саясатының үлкен жеңісі. Бұл жерде қазақ дипломатиясында өте үлкен үлесі бар деп есептейміз. Сол Америка құрама штаттарындағы елшілерден бастап Біріккен ұлттар ұйымындағы дипломаттар, Қазақстан сыртқы істер министрлігі, жалпы президент әкімшілігі, бұл жалпы қазақ мемлекеттігінің осы 25 жылда қалыптасқан қазақ мемлекеттігінің үлкен бір белесі, үлкен бір жеңісі деп бағалауға болады. Әрине бұның басында елбасы тұр, елбасының беделі, абыройы. Осындай қысқа бір мерзімнің ішінде Қазақстанды алпауыт мемлекетпен терезесі тең жағдайда мәміле құрып, тіпті ақш-тың өзі көмек сұрап отырды. Бізді Солтүстік Кореямен және Ауғанстан, Иранмен мәселеде бізге көмектесіңіздер деп мына Трамптың өзінің көмек сұрап отыруы және ерекше бір ілтипатпен, көзқараспен қарап, жылы шығарып салуының бәрі де бұл Қазақстанның жалпы әлем мына жаһан жұртшылығында алатын орнын, өзінің құрметті орнын көрсетсе керек. Сондықтан біз тек қана бұл оқиғаны біз мақтанышпен, осындай үлкен әсермен жазып жатырмыз. Егемен Қазақстанда көптеген мақалалар шықты деп айттық, көптеген хаттар келіп жатыр. Әлеуметтік желіде көптеген оқырмандар, жалпы қалың жұртшылық ерекше ықыласпен жазып жатыр. Бұның барлығы меніңше бекер емес. Жақсы. Уақыт тауып студиямызға келгеніңізге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Уақыттарыңыз тығыз, бірақ соған қарамастан осы жерде отырып тұшымды ойыңызбен бөлістіңіз. Рахмет. Сізге рахмет.
Бағдарлама қонағы Егемен Қазақстан республикалық газеті акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлі елбасының ақш-қа жасаған сапары жайлы тұжырымды оймен бөлісті. Әзірге осы, келесі жүздескенше күн жақсы.